жаңалықтарымыз жеткілікті. Тақырыбымыз бағдарламамыз одан әрі жалғастырсақ дейміз. Енді қазір әлем жаппай қолданысқа енгізген вакцина қалай шықты? Екпен алғаш медицинада қолданған біздің Түркия елі деген ақпарат рас па? Бұл жөнінде орамды ой айту үшін студиямызға Тұрсынжан Тоқай мырзаны шақырып отырмыз. Ендеше студиямызға қарсы алайық. Ассалаумағалейкум, қайырлы таң. Ассалаумағалейкум аға. Көңіл күйіңіз қалай? Төрлетіңіз. Таңшолпанның төріне шақырамыз өзіңізді. Енді жаңа айтып кеткеніміздей, қымбат телекөрермен дәл осы екпе тақырыбын қазір толығырақ біз айтсақ, және бұның алдында Тұрсынжан мырзаны таныстырып өтсек, нейробиология ғылымдарының докторы, профессор Тұрсынжан мырза. Енді осы бір вакцина деген дүние келетін болсақ, бізде жалпы мынандай бір қалыптасқан пікір бар мекен, жақынырақ отырсаңыз болады аға, көзқарас бар. Бір Европада, әлгі Америка елдерінде бір жасап шығарған, қандай да бір енді ауылпашпа әңгімелерді көп екені белгілі ғой. Дегенмен бұның түп төркіні тарихы біздің Түркия елінен байланысы бар екен, осы жайында айтып берсеңіз. Енді мына қазір қазақтың медицинасы турасында бұрын ешқандай назариялық негіз ақпараттар болмаған. Осы жақын жылдарда, осы бір 80-ші жылдарда Қытайдан мына қазақ медицинасының күні жазба кітабы «Шипагерлік баян» деген кітап. Бұл Мәке, алла келіп отырсыз өзіңіз. Қытайдың Текес аудан деген ауданнан, сол жерден бір кісінің қолынан, сол Өтөйбейдақ Тілеуғабыл деген улама ғалым, шипагер кісінің ұрпақтарының қолынан табылып отыр. Бұл қазіргі қазақ медицинасы үшін жалпы батыс медицинасы үшін көптеген деректерді бізге ұсынып отыр. Енді осы деректерге сүйенген кезде бұл қазіргі екпе дегеніміз кезінде түрік елдерінен пайда болған. Міне қызық. Өйткені сіз тарихқа көрсеңіз, қазіргі мына Википедия бар, содан қарасаңыз, мына вакцина деген ұғым, онге вакцинаның мына халық ішіне науқастарға қолданылуы негізінен 1796 жылы. Шешек ауруының. Шешек ауруы. Сол шешек ауруына қарсы вакцина 1796 жылы Англияның Эдвард Дженнер деген адам, дәрігер, тұңғыш рет сол вакцинаны тапқырлап, бұл Еуропада қолдана басталған. Кейін бұның вакцинаның бұл Эдвард Дженнер деген адам бұл қалай білді деген кезде, бұны негізен Англияға апарған бір түрк әйел болып шығады. Түрк бір әйел, аты Мария қойды ұмытпасам. Бұл түрк әйел сол Англияға бұл екпен апарып, содан халық бірте-бірте үйреніп, соны жаңа Эдвард деген кісі бұны жалпастырған. Ал мына кітаптағы айтылуынша, бұл кітап Өтөйбейдақ Тілеуғабылының бұл «Шипагерлік баян» деген кітабы негізден 1466 жылдары жазылған. Жазылған ханның бұйрығыменен, сол кездегі Керей Жәнібек ханның бұйрығыменен жазылған кітап. Бұл кітаптың дерегінде қазақтар 1600 жылдары негізінен екпені қазақ даласында қолдана бастаған. Бұның себебі өте анық айтылады. Қазір мәселен, қазіргі деректерге сүйенсек, мәселен, 100 жылдың алдында Испания вирусы деген вирус тарқалған. 100 жылдың алдында. Испан вирусы деген. Қазір міне 100 жылдан кейін тағы тарқалып жатыр. Бұл дерек мына кітапта да бар. Бұл кітапта, мәселен, Әзірияның 1062 жылы қазақ елінде өте-мөте мына Жаркент жақта қатты тарқаған оба ауру, жұқпалы ауру. Содан екінші рет кісі мына Торғай деген жерде, Қазақстан Торғай деген елінде 1162 жылда. Демек 100 жылдан кейін тағы үлкен осындай бір тарқалмалы жұқпалы ауру тарқалған. Осы деректер арқылы бұл сол кездегі қазақтың медицина ғалымдары, яки дәрігерлері бұл екпені қолдана бастаған. Демек жаңағы шешек ауруына, шешекті қазір ағылшынша smallpox дейді. Smallpoxқа қарсы екпені қазақ даласында демек сол кездерде пайдалана бастаған. Бәрекелді. Сол? Өте бір енді шынымен қызықты ақпаратпен бөлісіп кеттіңіз. Енді мына бір екпе деген нәрсенің өзі біз қазақта айтамыз ғой, қазақ атамыз білген ғой, аталарымыз біліп айтқан екен деген секілді. Енді осы бір дүниелерді қазір қазақтың бір дәстүрлі өзінің бір медицинасымен, дала медицинасымен байланыстырып көрейікші.
Әлбетте, бұл вакцина деген нәрсе сол тарихқа үңілсек, мына тарихта айтады, бір тайпаның кәрісіне, жасына, еріне, әйеліне қарамай, бір тайпаның ішінен мыңдаған адамдарды қырады. Қазір мына коронавирус сияқты, сол кездегі smallpox дейді, тағы безгек дейді, көкжөтел дейді, қызылша дейді, көптеген аурулар ғой, жұқпалы аурулар. Енді қазір олардың көбінің көзі ар болды бізден. Сонда қазақ өздері екпен өздері жасайды қолдан. Қолдан қалай жасайды дегенді айтып берсем, сол кезде мәселен ауру жаңадан бастала бастағанда, адамдар біле бастағанда, бір бала ауырады ғой, мәселен бір бала кішкене бір. Ауырғаннан кейін сол балаға барып, сол баланың мына ірің деген жерінен, шешек қойын, сол жерден кішкентай ірің алады дағы, бұны тайынша, тана деп айтады, тайыншаның шабына кішкене тіліп, қан шығарған соң, әлгі іріңді сол жерге жағып қояды. Бір аптадан кейін бұл жаңағы шешектің вирустың немнесі, уы дейміз ғой, сол тайыншаның жамбасына үлкен жұдырықтай болып өсіп шығады. Өсіп шыққаннан кейін бұның немесін ішіндегі іріңдерін қамыспенен, қуыс қамыспенен тартып алып, оны бүйректің қабына, қазақтар бүйректің қабына салып, оны сақтайды. Бұны неге бүйректің қабына сақтайды? Бұл демек қазір біздің қазақ халық сармайды қарынға салып сақтаған сияқты. Ол кезде қазіргіндей ғылым, техника, сақтау әдістер болмаған, жаз болған. Бұны ұзақ уақыт сақтау үшін сол бүйректің қабына салып, бұны салқын жерге, күн түспейтін жерге, сондай жерде ұзақ уақыт сақтаған. Қарап. Сосын мәселен кейін сол өзі ектіруді қалаған адамдарға сосын барып, содан кішкене ағаш жөніп алады, ағаштың ақырын үстін тигізіп қалам сияқты шүкірлап алып. Соны әрбір баланың мына жердегі бұлшық етіне, талдырма бұлшық ет дейді, талдырма бұлшық ет. Қазіргі егетін жеріміз. Осының сыртына ақырын шектіп жағаттағы сызып қояды бүйтіп. Сызып қана қояды, кеспейді. Тамызаттағы сызып қояды. Сөйтіп балалардың бәрін егіп шығып, көптеген сол жұқпалы аурулардан адамдардың жанын арашалап қалады. Бұл өте бір адамды әсерлендіретін бір технология, өйткені бұл сол 1466 жылы жазылған деп отырмыз ғой. Ол мына вакцинаның ресми халыққа қолданыла бастауы Еуропада, Англияда мәселен, ол 1796 жыл. Сонда қараңыз, ертеде басталып кеткен қазақ даласында. Сол арқылы көптеген қазақтарды, көптеген мына Орта Азиядағы ұлттарды аман-есен алып қалған аурудан. Ал қазірге байланыстырып айтсақ, қазір міне коронавирус ойласақ, міне 62 жылға өткен ғасырдағы мына испан вирусы. Қазір 100 жыл. Міне 1 жыл болды. Былтырдан бері басталды, 1 жыл болды. Ал бұнда қазір мәселен халық қазір көптеген вакциналар табылып жатыр. Ресейде, Америкада, бәрі жер, Қазақстан өзінде вакцина. Біздің елімізде күні кеше ғана бастап салды. Мәселен, Қытайда да вакцина салып жатыр қазір. Ал ол вакцина салған пайдасы болады. Бірақ екі түрлі нәрсе керек. Біреуінсі вакцинаның сапасы қалай? Сапасы қалай? Адамға кері әсер бола ма, болмайды денсаулыққа? Бұл нәрсеге қарау керек. Екіншіден, бұның өнімділігі қалай? Өнімі. Вакцина салғаннан кейін ол ресми түрде коронавирустан, сол вирустан сақтай ма, сақтамай ма? Бұл қазір үлкен проблема болып жатыр. Өйткені қазір вирус өзінің тамырын өзгертіп жатыр. Штамм дейді ғой, штаммын өзгертіп жатыр. Мәселен, кейбір Америкада шыққан вакциналарды қазір Еуропада қолданып жатыр, бірақ өнімі жақсы емес. 50% адамға әсер етіп жатыр, 50% адамға әсер етпей жатыр. Осы нәрсеге қарау керек. Демек, ақшаны бекер шашпау керек. Үнемді, тиімді түрде пайдалану керек. Вакцина дегеніміз жалпы егу арқылы сол бір жұқпалы аурудан халықтың алдын алу, қорғау деген нәрсе. Жалпы енді вакцина деген нәрсеге үреймен қарауымыз керек емес, керісінше бұл енді бір біздің медицинаның осындай бір жетістігі деп те қарау керек қой енді. Вакцина деген аурудан алдын алады, қорғайды. Вакцина дегеніміз мәселен айтып жатады ғой, кейбір адамдар коронавирусқа жұқпалы болғаннан кейін оның денесінен антиден табылса, демек ода иммунитет пайда болды дейді. Ал ол жұққан адамдар. Ал жұқпаған адамдар мәселен, оларға қайту керек. Оларға соны біз қолменен барып, соны жұқтыруымыз керек. Бірақ бұл жұқтырылған, бұл адам денесіне әсер етпейді. Өйткені оның адам денесіне зиянды мына улы бөлшектерін алып тастаған. Тек қана уысыз бөлшектерін, тек қана адамның ішіндегі мына иммунитетті қоздыратын ғана заттар салынады. Ол үшін негізінен адамға зиян болмайды. Ол зерттеп сынақтарды өткен болса. Мәселе бұл коммерциялық бағдарламада болмау керек мақсатта. Бұл әбден пісіп жетілу керек бұны зерттеу ше.
жетіліп әбден қолдануға болады. Бұл ешқандай адамның денсаулығына, басқа ағзаларға, кейінгі ұрпақтарға мына гендік мутацион деп қойды, мутация. Ондай болмау керек. Соның бәрі анықталу керек алдымен ше. Содан кейін барып оны қолдана бастау керек. Енді аға мынау дәстүрлі медицина деген нәрсеге жүгінеміз ғой. Салқын тисе, суық тисе, мысалы қойдың майы дейміз, тағы да басқа бір сарымсақ деген дүние. Осы жайында айтыңызшы. Бұл шынымен болай ма? Ол денсаулық, бұл иммунитет деген нәрсе екі түрлі болады. Иммунитет дегенде төтемелі қуат дейді қазақтар. Төтемелі қуат дейді. Төтемелі қуат. Иә, төтемелі қуат. Төтемелі қуат екі түрлі болады. Қазір де соны айтады, екі түрлі болады. Біріншісі туылма дейді, табиғи. Адам денесі туылма болады. Екіншісі көндірмелі дейді. Көндірмелі деген сен бір вируспен екі бактерияменен сен онымен бір рет жомталданып ауырғаннан кейін ол денеңде өздігінен пайда болады. Көндірмелі. Ал үшіншісі, жаңағы көндірмелінің ішіндегі тағы бір түрі адамдарға жасалмалы, жалғаспалы төтемелі қуат дейді. Қазір вакцинамыз жасалмалы, жалғаспалы төтемелі қуатқа кіреді. Жасалмалы, қолдан жасалған, жалғаспалы, ол мән кете беретін нәрсе төтемелі қуат. Ал енді бұл негізінен адамның иммунитетін көтеру өте маңызды болады. Жаңағы адам ішінде антиденешік пайда қылады ғой. Ал жаңағы сіз айтқан май, ет деген сияқты, шұбат, қымыз, сарымсақ деген нәрсенің барлығы негізінен адамның қуатын көтеретін нәрсе. Демек, адамдарда кейбіреуде мына табиғи төтемелі қуаты жоғары адамдар болады. Бұл табиғи болады. Кейбір адамдардікі жасамалы қуаты, табиғи төтемелі қуаты төмен болады. Ол төмен адамдар кішкентай желге тисе де, ыстыққа тисе де ауырып қалатындар болады. Мәселен, осы жол байқалды. Мына коронавирус тарқаған кезде көбінесе қарт адамдар, жасы 60-тан асқан адамдар оңай ауырды, одан кейін олар тез кетіп қалды өмірден. Ал не үшін? Өйткені олар жаңағы табиғи төтемелі қуаты төмен. Ал жастар неге, балалар неге ауырады, я өздігіне сақтайды. Өйткені олардың табиғи қуаты, төтемелі қуаты жоғары. Ал жаңағы тағамдар не үшін тұтыну керек? Сол ішіндегі табиғи төтемелі қуатты арттыру үшін. Өйткені әрқандай нәрсе біздің қуаттың барлығы тамақтан келеді, астан. Қазақ айтқан, ас бар жерде ауру жоқ деп. Астың адалдығы адамның амандығы дейміз. Рахмет дейміз аға, студиямызға келгеніңізге, осындай бір тамаша пайдалы ақпаратпен бөліскеніңізге, қымбатты телекөрермен. Біз осымен сұхбатымызды тәмамдап, және тікелей эфирде бағдарламамызды одан әрі жалғастырамыз. Ал дәл қазір шағын ғана үзіліске кезек береміз.